Арыс қаласын қалпына келтіру жұмыстары жалғасуда. Қаладағы 6-шы секторға бекітілген Қызылорда облысы мен Созақ ауданы өзіне жүктелген жауапкершілік жүгін жақсы сезінеді. Тұрғын үйлерді жөндеу барысында әрбір тұрғындардың талап-тілегін ескеріпті. Арыс қаласының тұрғыны Бауыржан Бегзатаевтың үйі саманнан салынған төтенше жағдай орын алған уақытта үйіне айтарлықтай зақым келіпті. Баспанаға күрделі жөндеу жұмысы қажет ететіндігін арнайы комиссия қорытындысында нақтылап берген. Тұрғын үйді жөндеу барысында әрбір тұрғынның талап-тілегін ескерген жұмысшы топ әлі де үгіт-насихат жұмыстарын тоқтатпаған. Халық жақсы қабылдап жатыр. Ешқандай біздің секторда артық көңіл толмау немесе басқадай мәселелер көптеп айта алмаймын. Тиісті тұрғын үйлерге барып, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп, ардагердің төрағасы бар, ардагерлер кеңесін осы жергілікті маслихаттан, сондай-ақ Нұр Отаннан, өзіміздің аудандағы ардагерлерден барлығымыз барып, түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Халық дұрыс қабылдап, келісімін беріп жатыр. Тиісті жұмыстарды жүргізетін боламыз. Үй иесі де мердігер компанияның қасында жүріп, құрылыс жұмыстарының бірге жүргізуге ниетті. Ал Көшенова Рахиманың үйінің қабырғасына ешқандай зақым келмепті. Тек дүмпудің салдарынан үйдің шатыры түгел ұшқан. Бүгінде баспананың шатыры профнастильмен жабылып, сыртқы қасбеті де ретке келген. Осы жұмыстың басқасында жүрген барлық азаматтарға Рахима апаның айтар алғысы шексіз. Көмек беріп жатыр. Көптен көп рахмет. Соның ішінде бізге құрылыс жасап жатқан Қызылорда облысынке көмек беріп жатыр. Созақ ауданы питание жақтан көмек берді. Барлықтарына көптен көп рахмет, облыс басшыларына да рахмет. Айта кетейік, 6-шы секторға қарасты 268 тұрғын үй бар. Бүгінде 182 үй толық қалыпқа келіп, тұрғындардың пайдалануына берілген. Қалған 80 үй тамыз айының 20-сына дейін аяқталуы тиіс. Ал жарамсыз деп танылған 2 үйдің біріне баспана сатып алынса, енді біріне жаңа үй салынатын болады. Арыс қаласынан Рабиға Бақытжанқызы, Талғат Елеубеков, Тұран Ньюс.